Мекке қаласында орналасқан қауіпсіздік басқармасының конференция залында әлемнен келген бұқаралық ақпарат құралдарының қатысуымен биылғы қажылық маусымындағы атқарылатын жұмыстар талқыланды. Ол жерде Денсаулық сақтау министрлігі, қауіпсіздік министрлігі және төтенше жағдай министрліктері өздерінің биылғы қажылыққа қаншалықты дайын екендері, қанша адам жұмылдырылды, қанша техника, сондай-ақ қанша орталық іске қосылғандығы жайлы нақты мәліметтерін айтты. Қажылық қауіпсіздік басқармасының бас генералы Мансур ат-Түркидің айтуы бойынша биыл қажылық парызын өтеуге нақты есеп бойынша 1 миллион 800 мың қажы сырттан кірген. Оған 200 мың ішкі қажыларды қосқанда барлығы 2 миллион қажы тіркеліп отыр. Одан бөлек 400 мыңға тарта адам қажылыққа рұқсаты болмағаны үшін кері қайтарылған. Келген қажылардың 50% қажылыққа дейін Мәдина қаласында болды. Олар толықтай тек қажылық кезінде ғана Меккеде жиналады. Қажылық рәсімі аяқталған соң қалған 50% Мәдинаға барады. Қажылық және Умра министрлігінің өкілі Хатим Қади Мырзаның айтуы бойынша, жоғарыда айтылған 50% қажылар Мәдина қаласынан Мекке қаласына 38 мың автобуспен жеткізілген. Қажылықтың алғашқы күні қажыларды Мина жазығына жеткізу үшін 9 мың автобус үзіліссіз жұмыс істемек. Олар қажыларды Мекке ішіндегі 4700 қонақ үйден тасымалдайды. Ал Қызыл Жартай медицина басқармасының өкілі Ахмад Барьян Мырзаның айтуы бойынша, қажылық органдарында аталған басқарманың 133 медпункттері қызмет көрсетеді. Оның құрамына 2500 дәрігерлік қызметкерлер жұмылдырылған. Бұдан бөлек төтенше жағдайлар үшін шұғыл іске кірісетін 60 топ дайындықтан өткізілген. 4 арнайы тікұшақ жұмыс істейтін болса, 1 тікұшақ резервке қойылған. Сондай-ақ 78 арнайы білікті дәрігерлер алынған. Мишаил Ар-Рубейан, Денсаулық сақтау министрлігінің қысқаша есебін беріп, Мәдина мен Мекке және қажылық орындарында 25 аурухана, 155 емхананың толық іске қосылғанын мәлімдеді. Сондай-ақ ол емханалар қажылық орындарындағы пойыздарда, пойыз станцияларын және жамарат көпірінде қамтиды. 100 арнайы құрылғылармен жабдықталған жеңіл жедел жәрдем көліктері іске кіріскен. Министерлік өкілі ес-түссіз жатқан 21 қажыны Мәдинадан Меккеге арнайы көліктермен алып келдік деді. Олар Арафа күні қажылармен бірге қажылық рәсімін орындау үшін Арафатта орналасқан ауруханаға жайғастырылады. Жүрек ауруларын емдейтін орындар, бүйрек шайу орындары және қан құю жұмыстары атқарылатын пункттер толық іске қосылған. Өрт сөндіру басқармасы медиа бөлімінің басшысы полковник Абдулла Әр-Хариси былай деді. Осы уақытқа дейін Мекке қаласы мен қажылық орындарында ешқандай өртенген оқиғалар болмады. Бүгінде 300 қонақ үй өртке қатысты тексерістен өтті. Басқарманың арнайы жасақталған тікұшақтары және жүздеген мотоциклдері жұмыс істейді. Қызыл Жартай қоғамының қажылық кезіндегі медициналық дайындығының дәл алаңында тұрмыз. Бұл жердегі медицина қызметкерлері өздерінің дайындықтарын көрсетті, мүмкіндіктерін көрсетті. Мен дәл қазір мотоциклге мінген медицина қызметкерлерінің қасында тұрмын. Қажылық кезінде кептеліс өте жоғары деңгейде өтеді, сондықтан да дәл осындай көліктердің маңызы жоғары. Иншалла қажылық дұрыс деңгейде өтсін деп тілейміз, ал дайындық қашанда ол маңызды. Қажылық орындарында бұл жылы да газ баллондарын пайдалануға байланысты тыйым күшінде қалады. Басқарманың 911 жедел қызмет нөмірі күні-түні жұмыс істеп тұр. Қауіпсіздік басқармасы медиа бөлімінің командирі полковник Сәми Ибн Мұхаммад: «Біз осы жылы 99 жалған қажылық компанияларын жаптық. Рұқсатсыз қажылыққа келе жатқан 400 мыңнан астам адамдармен 268 мың рұқсаты жоқ көлік Меккеге кіргізілмей кері қайтарылды. Қажылық орындарының барлық жерлеріне 17 мың бақылау камералары орнатылған. Жалпы қауіпсіздік жұмыстарына 100 мыңнан аса адам жұмысқа тартылған». Алтынбек Рахымберді, Қажымұқан Абзалов, Айдын Бақытжанұлы, Ринат Әбдікерім, Асыл Арна, Мекке қаласынан.